Әлемде орын алып жатқан қымбатшылық тұтынатын тауарлар техника азық-түлікке ғана әсер етіп қоймай, еліміздегі мал бағасының құнына да өзгеріс енгізуде. Ежелден төрт-түліктің бабын тауып келген қонағына барын беретін тұрғындарға бір асым етін енді үнемдеуге тура келеді. Себебі мал бағасы тоқтаусыз өсіп, жыл сайын құны жоғарылауда. Атырау облысында да мал бағасының қымбатсуы тұрғындардың қалтасына ауыр соққаны анық. Әсіресе қойдың құны аспандап кеткен. Ал бағаның көтерілуі жем-шөптің қымбаттауы салдарынан дейді жауаптылар. Дәл қазір бізбен Атыраудағы әріптесіміз тікелей байланысқа шыққалы тұр. Райымбек, сөз кезегі өзіңізде. Дұрыс айтасың, Еркебұлан, қазір мал бағасының құны бұрынғы бағамен салыстыруға тіпті келмейді. Мұнайлы шаһардағы мал базарларда бағландардың бағасы 45-50 мың теңге. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 15-20 мың теңгеге қымбат. Ал ең қымбат деген қойдың құны 95 мың 100 мың теңгені құрап отыр. Шаруасына жарату үшін мал іздеген тұрғындар мал базарындағы бағаны көріп басын шайқайды. Қымбатшылық қалтаға салмақ салып отыр. Атыраулықтардың айтуынша малдың құны былтырғымен салыстырғанда 1,5-2 есеге қымбаттаған. Енді бағы қымбат шығар соған қарағанда. Біз былтыр тұсақтарды біздер 35 мың 40-қа алдық. Қазір тұсақтар 55-60 деп тұрсыңдар ма? Ал ол масқара ғой, қымбат. А тоқты 35-40 дейді. Тоқтыға не жасайсың мынаған? Атыраудағы мал шаруашылығының иелері мал басының санын әзірге көбейтпек ниетте секілді. Мұндағы саудагерлер малды көбіне Құрманғазы ауданы мен көрші Батыс Қазақстан облысынан әкеледі екен. Олардың айтуынша бағаның көтерілуі шөптің қымбаттауына байланысты. Қойды қырқу керек. Оны бағу керек, артында бір адам жүреді, баққан адам ақша береді. Сосын жем де қымбат болып кетті ғой биыл. Жем кішкентай көшеттің жастығы сияқты 3 мың теңге, 2800 теңге. Сол шөп те қымбат қазір. Мысалы қаланың Атыраудың басына 15 мың теңге. Мысалы 50 мыңнан алсақ мына қойды. Мында келгенде мысалы 50 көп кетті, 55 сұраймыз мысалы. Мысалы 60 дейміз, 57 55-ке мысалы береміз, 3 мың теңге өзіміз қосамыз, 2 мың теңге расходымызға кетеді ғой. Елді жайлаған қауіпті індетте кәсіпкерлердің жұмысын тұралатқан карантин кезінде мал базарда бірнеше рет жабылды. Саудагерлер мал бағасының қымбаттауын карантинмен тікелей байланыстырады. Сатушыларға өте қиын әсерін тигізді пандемия кезінде. Клиент болмай қалды, адамдар жоқ. Онлайн сатуға оған доставка сұрайды, үйге апарып беруге мәжбүр болды кісілер. Ондай көп мал алынған жоқ ол кезде, сөздің шыны керек. Базарға шамалы ғана мал келеді, сол малды сатып еткенше осында сатушылар бәрі өзінің күнін көріп семьясын асырап отырған адамдар соң асығып сондай болды, малдың күйі кетіп қалды. Мұнайлы өңірде қойдың ғана емес ірі малдың бағасының да өсімі байқалады. Қолынды биенің құны 500 мың теңгеден аса, сиырдың бағасы 400 мыңнан кем емес, ал боталы түйенің құны 1 миллион теңгеге дейін барады. Жауаптылардың сөзіне сенсек, жем шөптің бағасы түспей, малдың құны да төмендемейтін сыңайлы. Еркебұлан, мал бағасының өсімінің Атырауда жағдайы осындай, кезек өзіңде.